Синоптиктердің мәліметінше, қыркүйек айының соңы мен қазан айының алғашқы күндері жылы болмақ. Ауа температурасы мен жауын шашын әдеттегі нормаға сай қалыпты. Қала тұрғындарының осы апта жеңіл киімдерін киіп серуендеуге мүмкіндігі туып отыр. Ал облысымыздың солтүстік аймағында жауын шашын түсімі климаттық нормадан жоғары болады. Жылы антициклонның келуімен осы аптада ауа райы жылы болмақ. Алдағы екі күнде ыстық ауа райы күтіледі. Күндіз ауа температурасы 20-25 градус болады. Ал екінші қазаннан бастап солтүстіктен суық ауа массалары келіп температура төмендейді. Түнде 3-8 градус аяз болса, ауа температурасы күндіз 10-15 градусқа жетеді. Бір айдағы орташа ауа температурасы 4-9-7-8 градус, ал өңірдің солтүстік батыс аумағында ауа температурасы нормадан 1 градус жоғары болады. Синоптиктердің сөзінше келесі аптадан бастап жаңбыр жауады, дегенмен қалыпты ауа температурасы сақталады, ал қазан айының екінші жартысында ауа райының тұрақсыздығы байқалады. Қазан айының екінші жарысында қолайсыз ауа температурасы болады. Ауа температурасының төмендеуі күтіледі. Тәуліктік температура 0-ден минусқа ауысады. Жауын шашын жиі жауады деп болжап отырмыз. Тіпті қар аралас жаңбыр болуы да мүмкін. Түнде температура 3-8 күндіз 5-8-ге дейін жетеді. Синоптиктердің сөзінше, биыл қазан айында өткен жылдағыдай ауа температурасының қалыптылығы сақталады. Ал қараша айы жылдағыдан салқын болуы мүмкін. Мизамшуақ күндер қыркүйек айының соңғы күндермен қазан айының алғашқы екі күніне дейін жалғасатын болады. Алексей Краснов, Қарагөз Мақатова, Алау.